соны Қытай Республикасында туып, сол жерде оқып, дәрігерлік мамандық бойынша университет бітірдім. Кейін сол жерде да үлкен-үлкен шаруаларда болдық. 2007 жылы дәм тартып ата жұртқа қазақ еліне оралдық. Сосын бір жар жыл документпен жүгіріп жүріп, 2009 жылдан бастап өзімнің кәсібім болған дәрігерлік мамандығы бойынша кәсіп бастадым. Жаман болған жұмыс жоқ, Құдайға шүкір. Мына елбасының салиқалы саясатының арқасында, бізге берген мүмкіндігінің арқасында көптеген табыстарға жетіп жатырмыз. Сонымен 2012 жылы ТУО болып құрылдық. Қазір жаман емес жағдайымыз. Үш жерде клиникамыз бар, бөлімшелер бар, Алматыда, Қарағандыда, басқа да мал шаруашылық, саяхат кәсіптерінде ашып жатырмыз. Осының барлығы біз үшін үлкен жеңіс, жеміс болып отыр. Енді мынау дәрігерлік маман деген өзі халыққа өте қажет. Халқымыз қазағымыз деп келдік. Көптеген жаралы жанның жанына шипа болып, әзір алғыс алып отырмыз. Күні бүгінге дейін жақын көрші елдерден 21 мемлекеттен келіп адам қаралды. Оның сыртында Қазақстанның әрбір аудан, әрбір ауылдарының барлығынан адам келіп қаралады. Осы клиникамызға келіп жатып, емделеді. Түрлі-түрлі емдер береміз, система саламыз, шөп дәрімен, инемен, массаж деген секілді оқалық әдістер арқылы. Негізінен қазақ емінің мамандығы бойынша. Сонымен қазақ дәрігерлігін негіз етеміз. Қосымша Қытайдың жаңағы медицинасын пайдаланамыз оқуымыз бойынша. Сонымен бүгінгі көптеген адамдардың алқауын алып, осы жерде іргеде қоныстанып жатқан жайымыз бар. Мынау саяхат кәсібі дегенде мынау Бурабай өлкесі еліміздегі ең бір тамаша дүние жүзін жалт қарататын бір көрікті жер. Осыдан игерілмей жатқан жаңа жерлерден көлдің жағасынан біраз жер алып, қазақтың көне салт дәстүрі бойынша кигіз үй тігіп, ғұрып әдеттерін қайтадан жаңғыртып, оның үстінде мынау жаңадан тың бір өзгеріс кіргізіп, олайша ем мен саяхатты қосып біріктіріп, ем алыңыз, дем алыңыз деген атпенен арнайы бір жоспар құрып, осындай бір тың жұмыстарды бастап жатырмыз. Құдайға шүкір, жаман емес, барлығы одан да жақсы болады деп ойлаймыз. Өзіміздің көшіп келу жөнінде айтсақ, біз сол сәл ертерек бір осыдан 7-8 жылдың алдында келдік деп айттық. Ол кезде де бізге өте тиімді болды. Бірге туған туыстарымыздың негізін бірақ көшіріп келдік. Енді әлде де артта туысқан қазақ деген қарға тамыр дейді ғой, туысқандар әлде көп. Солардың бәрі келмекші. Елбасының саясатының жаңағы тиімділігін көріп жатыр, ата жұртқа оралып жатыр. Енді мынау қазақ еміне тоқталсақ, қазақ дәрігерлігі біздің істеп отырғанымыз. Ол анау Жәнібек керей тұсында өте бойдақтың жазып кеткен ғұлама кітабы бар. Осының негізінде мына шетелде тұрған қазақтар мен осы отанымыздағы қазақтар бірігіп қазақ дәрігерлігін зерттеп жатқан жайы бар. Әсіресе мына Қытай қазақтары қолын алғалы 20 жыл болды. Бұл дәрігерлік жөнінде арнайы клиника бар, арнайы зерттеу орталығы бар, арнайы университет бар. Енді осы қазақ дәрігерлігінің сол кезде ерте дамығандығы, кейін түрлі себептермен көміліп қалғандығы осы дәрігерліктің емдеу барысында көрініп тұрады. Енді қазақ емінің ерекше бір қасиеті жаңағы бүгінгі клиникадағыдай көп операцияға жүгінбейді. Көбінде жаңағындай операцияға жеткізбей иінеменен жаңағы түрлі қазақи амалдарменен мәселен тас бұлау дейді, түрлі шөп дәрі дейді, түрлі мына хайуанаттардың дене мүшелері жаңағы қорсықтың майы, аюдың табаны деген секілді, аюдың өті дейді, осы секілді көптеген тиімді жолдарменен төтесінен емдеп, сынықшылығы бар оның сыртында оташ. Сосының бәрін қосқанда бұл қазақ емі деген ерте дамығандығын көреміз. Тіпті қазақ емінің бір дәрігерлігінің ерекшелігі мынау әдеттегі емшілік. Көп адам құрапи көзқараспен қарайды емшілікті. Бақсы бәлгер ұшықтайды, олар қате деп медицинаға үйлеспейді дейді, медицинаға артық деп бірін бірін жақтыртпайды екі бағытта. Жоқ, қазақтың дәрігерлігінде бұл екеуінің де
адамзаттың денсаулығына жұмыс істейтіндігі анық көрсетілген. Екеуінің де ғылыми екендігі, екеуінің де бір-біріне байланысы бар екендігін, тіпті күннің батуы менен таңның атуына дейін, айдың туғанынан айдың толғанына дейін, қайсы күні қандай ауруды емдеуге болады, осының бәрін табиғатқа бірлестіріп отырып, тереңнен зерттеген қазақтың дәрігерлігін айтсақ, ол көп ұлттың дәрігерлігінен әлдеқайда терең деп айтар едім. Сол үшін бұл бір көміліп жатқан байлығымыз, бұл қазақ емін қалайда дамыту керек деп ойлаған мақсатпен осы қазақ емін жүргізіп жатырмыз. Сол үшін ой терең, мазмұны кең ұлттан терең, ғылымда шығады, терең өмір сүру, салауатты өмір сүру салтыда шығады. Зұңғардың шапқыншылығы басып тұрған кезінде қазақтың батырының аяғы сынып, екіге бөлініп, аттан құлап қалған. Соныменен қайтадан қайтып барып қалмақтар, ой қазақтың негізгі батыры осындай жарақат алды. Енді біз қазақты басып алатын орай енді келді деп жиналып, айға жетпей, 20 күннен кейін қайтадан жекпе-жекке шақырып соғыс жариялады. Сол кезде жаңа қазақтың батыры атқан бір жекпе-жекке шыққанда, бұл қазақтар қалай емдеген деп таңғалды. Сол кездің өзінде 20 күнге жетпей, аяғы екі бөлінген адамды қайтадан соғысқа дайындаған. Бұл жаңа қазақтың емінің, оташыларының жаңа қолында қамшылықты құдірет жатқандығын көріп отырмын.